Бас ақпараттық арна өзімізді жалғастырады. Эфир тізгінінде мен Жанар Мендігерей. Қайырлы күн. Бүгін Қазақстан құрамасы Париж олимпиадасында 4 спорт түрінен сынға түседі. Франция астанасындағы кешенді сайысқан сана көздеуде Никита Чирюкин іріктеу жарысын бастайды. Сен-Татуда Сем Орынбай жүлдеге таласады. Жеңіл атлеттерде бәсекеге араласады Нора Джирута, Джейзи Джипкейми, Ольга Сафронова, Давид Ефремов желаяқтар жасында сынға түседі. Жұрт назары боксқа ауады. Шаршы алаңдағы жалғыз жігітіміз Нұрбек Оралбай жартылай финалдық жекпе-жегін өткізеді. Қазақ жігіті Доминика Бұлғары қолғап шеберімен жұдырықтасады. Жақан жаңалықтармен жалғастырайық. Израиль әуе күштері Газа секторының солтүстігінде шабуыл жасап, мектеп ғимаратын талқандады. Соққыдан 16 палестиналық қаза тауып, 21 жараланған. Мектепте шабуыл кезінде мүмкіндігі шектеулі адамдар орналасқан екен. Палестинаның азаматы қорғаныс мекемесі Газа секторында жедел жәрдем және өрт сөндіру көліктері үшін жанармайдың таусылып жатқанда хабарлады. Таяу шығыстағы қарулы қақтығыстың созылып жатқанына 10 айға жуықтады. Осы уақыт аралығында қаза тапқан палестиналықтардың саны 9550-ге жетті. Хамама мектебіне екі рет әуе шабуыл жасалды. Басқыншы күштер екінші рет әуе соққысы болатын тұрғындардың біріне қоңырау шалып ескерткен. Сосын біз бәріміз ол жерден кетуге мәжбүр болдық. Айтқанда екінші рет шабуыл жасалып, құрбандар саны екі есе өсті. Ливанды Хизбола ұйымы Израильдің солтүстігіндегі Бет-Хилель қаласын атқылады. Бір мезетте 50 зымыран атылған, бірақ Израиль әуе шабуылына қарсы қорған жүйесі бәрін атып түсірді. Әзірге басқа ақпарат жоқ. Бірнеше ел өз азаматтарына Ливаннан тез арада кетуге кеңес берді. Мұнда ескертуді АқШ, Ұлыбритания, Швеция, Канада, Германия, Франция мен Йорданияның сыртқы істер министрліктері ресми түрде таратқан. Аталған мемлекет өкілдері Израиль мен Ливандағы Хизбола арасындағы жағдайдың қаттығы ушығып жатқанын айтады. Тіпті Швеция Бейруттағы елшілігін уақытша жауып, қызметкерлерін шұғыл елге көшіріп алды. 30 шілдеде Израиль әскері Ливан астанасының оңтүстік бөлігін бомбылап, 3 адам қаза тауып, 70-і жараланған. Венесуэлада президент сайлауына қарсы наразылыққа қатысып, қамауға алынғандардың саны 2000-нан асты. Бұл туралы мемлекет басшысы Николас Мадураның өзі мәлімдеді. Ел астанасы Каракста оны қолдау шарасы өтті. Жиналғандар бейбітшілікті жақтап, қазіргі президенттің сайлаудағы жеңісін тойлауға шақырған. Венесуэлада 28 шілдедегі президент сайлауында Мадура 51% дауыспен жеңіске жетті деп ресми жариялаған еді, бірақ оппозиция олардың үміткері 73% дауыс жинады деп жаппай шеруге шыққан. Содан кейін тәртіпсіздіктен 12 адам ажал құшқан, 250 полиция бекетіне шабуыл жасалып, ұрлық қарлық вандализм оқиғалар тіркелді. Әділет орнау үшін жазаны барынша күшейтеміз. Ешкімге кешірім болмайды. Оппозиция үміткері Гонсалес Урутия мырзаның айтқан барлық сөзі қылмыстық іске тіркеледі. Ол конституция мен заңдарды бұзған үшін қатаң жазаға тартылады. Билікке қарсы топта көшеде жүр, оларға позиция жетекшісі де қосылады. Мария Карена Мачада 1 тамызда Wall Street Journal басылымына берген сұхбатында өмірме қауіп төніп тұр, тығылып жатырмын деген еді. Біз арандатуға берілмейміз. Биліктің бар сүйінгені зорлық зомбылық. Біз ешқандай шабуыл ұйымдастырып жатқан жоқпыз. Сайлау аяқталғалы арада 6 күн өтті. Бірақ сайлау нәтижесін дәлелдейтін бірде-бір жазба көрсетілген жоқ. Олар аяусыз қуғын сүргінмен бізді қорқытамыз, аузын жабамыз деп ойлайды. Ел жаңалықтарына ойысайық. Шымкентте тағы бір саябақ мемлекет меншігіне қайтарылды. Апелляциялық сот ұзаққа созылған дауға нүкте қойды. Жер телімі 2009 жылы балаларға арналған ойын-сауық орталығын салу мақсатында жергілікті кәсіпкерге жалға берілген. Алайда саябақта уәде етілген ойын алаңы салынбаған. Қалалық жер ресурстарын басқару департаменті жалға беру шартын жарамсыз деп тануды талап етіп сотқа шағым түсірген еді.
15 жыл бойы жекеменшікке жалға берілген қиял әлемі технопаркі қайтадан коммуналдық меншікке өтті. Себебі жалғалған кәсіпкер келісімшартта көрсетілген міндеттемені орындамады. Әкімдік пен кәсіпкер арасындағы жер телімдерін жалға беру шартында саябақта қандай да бір күрделі құрылыс жүргізуге тыйым салынған. Алайда жер ресурстарын басқару департаментінің мамандары мұнда сауда алаңдары мен дүкен, қоғамдық тамақтану орындары сияқты 8 нысанның түскенін анықтады. Бұл сотта нақты дәлел болды. Департамент мамандары мына ақылы автотұрақтың орнында жасыл аймақ болу тиіс екенін айтады. Земельный участок используется не по целевому назначению. Саябақ аумағындағы жер телімі өз мақсатында пайдаланылмаған, сондықтан мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотқа талап арыз берілді. Ал сот шешімімен департаменттің талап арызы толығымен қанағаттандырылды. Апелляциялық шағым қанағаттандырусыз қалдырылды. Бұл шаһардағы мемлекет меншігіне қайтарылып отырған екінші саябақ. Бұған дейін Кеңбаба саябағына қатысты да осындай шешім қабылданған болатын. Көпшілік демалатын саябақтардың мемлекетке қайтарылуын қала тұрғындары да құптайды. Жоқ, осылайынан демалған дұрыс қой негізінде. Осы мемлекетке қайтарылған дұрыс деп ойлаймын. Осы істеп отырған жақсы негізінде, тыныш. Міне осы төңіректерде бизнестің аз болғаны дұрыс сияқты. Парк деген бұл халықтың достоинство орко, халка. Халк демалу керек, халк не алу керек. Халка берілсін, өкіметке берілсін. Өкімет қарайды, өкіметтің возможности бар. А частникам ешқашан қарамайды. Саябақтар енді қайта жөндеуден өтеді. Көгалдандыру мен абаттандыру жұмыстары жүргізіледі. Қалалық сәулет, қала құрылысы және жер қатынастар басқармасының басшысы Нұрбол Жүнісбековтің айтуынша, заңсыз салынған құрылыстар жалға алушының есебінен сүріледі. Қаланың дамыту, қаланың көркін келтіру мақсатында барлық көпшілік пайдаланатын скверлер, парктердің барлығы тексерілді. Тексеру барысында біраз заң бұзушылықтар анықталды. Ол жер ресурстары басқару департаменті анықтап, тиісті сотқа жүгінді. Қиял әлем паркінің 4-8 гектары толығымен мемлекет меншігіне алынды. Қазір сот шешімі заңды күшіне енді. Қазір қиял әлемі саябағына іргелес жатқан 1 гектарға жуық тағы бір жер телімінің тағдыры сотта қаралып жатыр. 2011 жылы әкімдік оны дәретхана мен сахна салу үшін жалға берген. Одан кейін жер қолдан қолға өткен. Жеке кәсіпкер сауда орталығының құрылысын бастапты. Қазір құрылыс уақытша тоқтатылды. Сондай-ақ Абай саябағында да заңсыз салынып жатқан құрылысқа қатысты сот процесі басталды. Жандос Жұмабек, Катерина Попкова, Нұрмахан Бекмұратов, 24 кейзет, Шымкенттен. Темір жол дегенде пойыз жүргізетін немесе жолаушыларға қызмет көрсететін жол серіктер еске түседі. Бірақ бұл салада шпал көтеріп, рельс салатын оны күтіп ұстайтын мамандық иелері бар. Мәжет Қуандықұлы жұмыстың ауыртпалығына қарамастан жастық жалынын күш қайратын осы салаға арнаған құрметті темір жолшы. Білікті маман қазірде отбасынан жырақта Достық Мойынты бағытындағы құрылысқа атсалысып жүр. Мәжит Қуандықұлы Қызылорданың Сексеуіл станциясында туып өсті. Екі оқу орнын үздік дипломмен бітірген ол, еңбек жолын Қатардағы монтер болып бастаған. Білім білігі мен тәжірибесінің арқасында қызмет бабымен сатылай көтеріліп, кейін 5 облыстың шойын жолына жауапты басшы болды. Қызылорда, Атырау, Маңғыстау, Орал, Ақтөбе облысының темір жолы. Қанша мың үстінен жүк кетіп жатыр, қанша мың халық кетіп жатыр. Соның бәрін қауіпсіздігін сақтау ол оңай шаруа емес, ол темір жол. Сондықтан сен жан тәніңді беріліп, соны сүйгеннен кейін осы темір жолға сен бар күшін салуың керек. Сала ардагері 44 жылдық еңбек өтілінің тең жартысынан астамын темір жол құрылысына арнады. Қызмет бабында жүріп, мемлекеттік деңгейдегі маңызды жобалардың жүзеге асуына атсалысты. Қарантау Алтысарин жолына қатыстым. Одан кейін Сайөтес 9-10 рездеген жолдарды салдық. Одан кейін Сексеуіл Жезқазған Шалқар Бейнеу, соның ішінде Сексеуіл Жезқазған жолдарында тікелей атсалысқан. Ол кезде сонда басты менеджер болып жақта жұмыстадым. Мәжит Қуандықұлы кәсіби маман ретінде әлі де сұранысқа ие. Қазір ол Достық Мойынты темір жолының талапқа сай салынуын қадағалап жүр. Жастарға ағалық ақылын айтып, қамқорлығын да аямайды. Мәжит ағамыз 2 жылдан бастап танимыз. Ол кісі бізге осы проекті әкеміздей. Осы кісінің арқасында біз біраз заттарымызды білдік, білмеген жерін ол кісі бізге түсіндірді. Сол үшін бұл кісіге мың алғыс. Саналы ғұмырын темір жол саласына арнаған Мәжит Қуандықұлы құрметті темір жолшы атанып, мемлекеттік наградалармен марапатталған. Еселі еңбегімен ел ықыласына бөленген әке жолын енді ұлы жалғастырып жатыр. Осылайша темір жолшылар отбасы экономиканың күре тамырына баланған саланың көркеюіне үлес қосып келеді. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, 24 кезет, Жетісу облысынан. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.